Қызылорда республика бойынша ыстық сусыз отырған жалғыз облыс орталығы. Қаладағы 700-ге жоқ көп қабатты үйдің 10-да ғана тұрғындар қолын ыстық суға малып отыр. 493 үйдің инженерлік жүйесі әбден тозығы жеткен. Орталықтандырылған ыстық судан күдер үзген тұрғындар жылытқыш құралдар орнатып алыпты. Қызылордада сонау 1986-87 жылдары ыстық су жүйесі құрдымға ұшырап, содан бері тұрғындар тек салқын суды тұтынып келеді. Тұрғындар жаппай жылытқыш құралдарын орнатып алған, солардың бірі Саламат Махмутова. Конечно, накладно. Электр тоғы болмай қалса, су жылтқыш та жұмысын тоқтатады. Жалпы электр энергиясына төлейтін ақы көптеу шығады. Өйткені балалар жиі-жиі суға түседі, дыс аяғымыз бар дегенде. Біз Алматы, Астанадағыдай ыстық су жүйесінің болғанын қалаймыз. Қала халқының тұрмыс деңгейіне елеулі түрде кері әсер ететін мәселені шешу үшін 5 жыл бұрын пилоттық жоба қолға алынған болатын. Бірақ ол аяқсыз қалды. Өйткені ондаған жылдар пайдаланылмаған инженерлік жерлер әбден тозған, ал оны жөндеп жамау тұрғындардың өз мойнында. Жылу электр орталығының қуаттылығы барлық көп қабатты тұрғын үйлерді ыстық сумен жабдықтауға жеткілікті. Тесттің жылу системасының біздің құжатымызға кіретіні ол тек неге элеватордың ұзылға дейін алып бару, жылуды ол іштегі әр бөлмедегі жылу болсын, жаңа жылу сумен қамтамасыз ету болсын, сол жерге дейін алып бару. Ар жағынан уже ана әр системаға, әр квартира подъездге тарту, оның бәрі халықтың өз жағынан жасалыну керек. 100 калорияда дополнительный керек жылу системасын. Горячий вода снабжениеге дополнительный бір водогрейни, су жылтатын қазандық қойылса, онда барлық вопрос шешіледі. Тұрғындардың тарапынан қызығушылық болып, олар бірге келісіп, жаңағыдай айтқан, сол кондоминиум объектісі дейміз, сол үйлердің 70%-дан астам тұрғындар келісімін беру арқылы Қызылорда жылу электр орталығы мекемесіне ұсыныспен шығуға жетті. Сонда ғана барып ол қосылады. Енді бұл бағытта біз тұрғындармен түсіндіру жұмыстарын жүргізіп келе жатырмыз. Егер ыстық су желісін үйге тартсаңыз, текше метріне 278 теңге төлейсіз, ал ауысудың текше метрі 61 теңге. Мамандар есептеуінше, электр жарығымен жылытқаннан тиімді. Сондықтан энергетиктер тұрғындарды жаңғырту бағдарламаларына белсенді қатысуға шақырады. Қамбар Бекенов, Руслан Айтманбетов, Әлхайдар Торлыханов, Қызылорда, Хабар 24.